Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы транспорттық желілер. Графтар теориясының соңғы тақырыбы транспорттық желілер болды. Жалпы графтар қолданбалы есептерді шешу кезінде, оның ішіне модельдерді тұрғызу кезінде кеңінен қолданылады. Графтар соның ішінде транспорттық есепті қарастырайық. Транспорттық есептің негізгі құраушысы транспорттық желі болып табылады. Бұл жерде транспорттық желі болады, автомобильдер желісі, темір жолдар желісі, және тағы басқа желілер мысал болады. Енді ол транспорттық есеп физикада да қолдануы мүмкін, экономикада да қолдануы мүмкін, жалпы көп жерлерде қолданылады. Мен транспорттық есептің құраушысы транспорттық желілер. Енді транспорттық желі дегеніміз не? Осыған тоқталайық. Жалпы бағытталған байланысты жел графы транспорт желісі деп аталады, егер төмендегі шарттар қанағаттандырылса. Біріншіден, бұл графта ілгек жоқ. Ілгек немесе ілмек деп айтады. Екіншіден, шығу төбесі бірде бір доға кірмейтін, тек шығатын ғана төбелері бар болса, яғни истоп дейді. Келесі шарт, кіру төбесі бірде бір доға шықпайтын, тек кіру ғана төбелері бар болса. Келесі шарт, доғалардың ежиындағы әр доғада мәні өткізу қабілеті деп аталатын, теріс емес бүтін мәнді сыйы функциясы анықталған болса. Егер осындай мен шарттар анықталған болса, онда G графы транспорт желісі деп аталады. Ондағы елдеп отырғанымыз доғалар жиыны. Транспорт желісінің шығу кіру деп аталатын төбелерден басқа төбелері аралық төбелер деп аталады. Мына бірінші суретте P0 басталу төбесі, сет аяқталу төбесі. Мынау арасындағы төбелер аралық төбелер. B1, B2, B3, әр доғада мынау өткізу қабілеті көрсетілген. Мынау 5, 4 деген сандар, яғни доғаның өткізу қабілеті жаңайып тұрған. Сайы деп белгілеп отырған. Келесі анықтама желісінің е доғалар жиынында берілген бүтін мәнді теріс емес фие функциясы ағым деп аталады. Егер мынадай шарттар қанағаттандырылса. Біріншіден фие ағым шамасы, яғни жаңағы айтып кеткен е минус деп отырғанымыз мындағы төбеден шығатын доғалар саны кіретін доғалар санымен тең болатын болса. Екіншіден ағын, мынау фие деп отырғанымыз ағын, сыйы деп отырғанымыз доғаның өткізу қабілеті. Осыдан кіші не тең болатын болса. Және үшіншіден мынау доғадан шығатын төбелер саны, енді керісінше доғаға кіретін төбелер санына тең болса. Келесі анықтама е доғасы үшін дейді фие мен сыйы тең болса, онда ол толыққан доға деп аталады. Толыққан доға. Яғни ағын мен доғаның өткізу қабілеті тең болатын болса, онда бұл е доғасы толыққан доға деп аталады. Ал әрбір жолдың басына бастап аяғына дейін ең болмаса бір қамыққан доғасы бар болса, онда физет ағыны толық деп аталады. Физетте отырғанымыз жаңа біз алдындағы суретте айтып кеттік. Зет дегеніміз кіру көзі, ал физет отырғанымыз шығу көзі. Енді осы транспорт желісіндегі ең үлкен ана ағынды анықтайтын Форд-Фалкерсон деген алгоритм бар.
сонда үтінді қарастырай. Болды үтін бойынша ағын үтінді ең үлкен мәндер қабылдағанша үлкен тілі береді. Салынма сөйлікте өрнек келген транспорт шегісінің ең үлкен ағын маңды өріп. Мұнда әрбір тоқыда жазылған сандар осы доғының өткізу қабілетін білдіріп. Жолдың басы бейін өлтөгесі, соңы сент. Пен аяқталатын жоғарылық жолда жазып шығатын болса, онда мен бір деп отырғанымыз B0, B1, B4, Z. Бұл бір жол. Екінші жолымыз B0, B1, B2, B4, Z. Үшінші жол B0, B2, B3, Z. Төртінші жолымыз B0, B1, B3, Z. Бесінші жолымыз B0, B1, B2, B3, Z. Алтыншы жол B0, B2, B4, Z. Міне бұл жолдың басы, яғни B0 менен аяғы Z-ті қосатын жолдар. Үште алты жол бар. Желідегі Ford Focus-ның алгоритмі бойынша релдік алғашқы ағынды 0 деп аламыз да, оны әр жолдың ең болмаса қанық-қанды доғасы болғанға дейін біртіндеп көбейтіп отырамыз. Ол үшін әр жолдан доғалықтың өткізу қабілетімен осы доғалықтағы ағынның ең кіші айырымын анықтаймыз. Және бүкіл жолдағы ағынды осы шамаға арттырамыз. Сонда бұл процестер мына сөйлікте 6, Б, А, Б, С деген сөйліктерді көрсетілген. Мінекей 6, А, 6, Б, 6, С, 6 деген. Мұн сол Форд алгоритмінің алгоритмі көрсетілген сипатталған осы сөйліктерде. Мұны жуансыздықпен белгіленіп тұрған доғалар, бұл қаныққан доғалар. Қаныққан доғалар. Бұл жаңағы құрылған ағынның ең үлкен болу шартын тексереміз бұл жерде. Бұл үшін доғаның төбелерін таңбалаймыз. Доғаларды, сосын төбелерді таңбалаймыз. Нәтижесінде Z төбесі таңбаланған болып шығады. Жаңа алтыншы суреттегі ағын, бұл ең үлкен емес ағын. Сондықтан әрмен қарай біз мына 6E деген суретті жалғастырып, Фи Z-іміз 11 деген болатын ең үлкен ағын болып есептеледі. Сонымен қысқаша бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.